Кадиге кош келдик. Жалпы азыр компаниянын стоимости 2 миллион 300 миң доллар. 2020 жыл оборотубуз 540 миң доллар болот. 2020 жылы негизи булай прямой түшкөн сумма где-то бир 35 миллион теңге болот да. Бакберген, сиз кимсиз? Айдан чыктыңыз? Бүгүнкү выручкам 2 миллионнан ашып, өтө көп сунуштар түшөтүн. Пока мен өзүм жол таңдадым. Либо мен Скайди-ді әлемдік номер бір қылам, либо сол жолда өлі керек. Ой, не деген, не деген мынау сөздер. Әлем бір, әлем бойынша бір болу керек. Скайди-ге қош келдік. Бүгін сізбен бір қызықты, еркін, бір жастарға ұнайтын сұхбат болады деген ойдамын. Бұйырса, иә. Ағымнан жарылам. Иә, форматымыз андай болады. Жеңіл, мен сұрақтар қоя беремін. Сіз қысқа Эчтеңген тыкпай, алдамай жооп берсеңиз. Болду. Келиштик па? Болду. Онда баштап кетейик. Биринчи сурак. Жалпы бүгүнкү таңда Бакберген, сиз кимсиз? Кайдан чыктыңыз? Оңтүстүк Казакстандан, Шукурбаг ауылынан, Түлкүбас. Түлкүбас, Шукурбаг ауылынан чыккам. 4 жашынан бери осында Алматыга көчүп кеп, осында турдук. Жалпы базарда өскөм. Аке шешем базарда жана кәсіпкер. Сол кезден бери базарда өсүп, садик, мектеп, универ осында. Қазір кәсіптемін. Түсінікті. Кәсіпке дейін кім болдыңыз? Қай салада оқыдыңыз? Жалпы өзім бакалавр резуде бітірдім. Бакалавр, магистратура барлығы информатика, программист болғам. Тенгри банкте жалпы универ бітіре салып, IT компания достарымыз бірге ашқанбыз. Сол жақта болғам. IT саласында болдым 3 жыл. Соңғы жұмыс орным ол Тенгри банк болды. Тенгри банктан кетіп, осы кәсіпке түбегейлі кірістік қой. Жалпы осы кәсіпті Скайди-ді. Неден бастадыңыз? Универ оқып жүрген кезде өзімнің полный комплекс нәрсем болатын. Достарым арендаға сұрай береді. Сұрай береді, сұрай береді. Бір сезонда 10-15 рет беріп тастаған шығармын. Сосын ойладым. Неге өзім ашып, оларға берейін деп. Сол кезде сондай идея келді. Алып, енді ашта салып сразу қадалғанбыз енді жаңағы. Ойлаған ба, мен ол кезде тек куртка беремін деп. Өйткені мына заттар қымбат болды, ақша жетпеді. Куртка сатып алдым. Курткаң қойып қойып, сөйтсем клиенттер жоқ қой, сөйтсем клиенттерге курт керек емес, лыжи сноуборд керек екен. Содан кейін лыжи сноуборд алдық, сөйтіп бастадық. Қазіргі капиталыңыз қанша? Жалпы қазір компанияның стоимости 2 миллион 300 мың доллар. Енді партнерлермен инвесторлармен істегеннен кейін жалпы аудит компанияны жалдағанбыз. Сол аудит компания барлығын есептеп шығарып берген сумма. Жылдық оборотыңыз қанша? 2020 жылғы оборотымыз 540 мың доллардай болды. 540 мың доллар. 20-шы жылы, иә? 2020 жылғы. Қазіргі айлық және жылдық табысыңыз өзіңіздің компаниядан бөлек. Иә. Енді мен айлығым компаниядан түседі 500 мың теңгенің шамасында. Айына. Иә, айына. Тек айлық. Одан бөлек жалпы компанияның 60% менікі. Сол жақтан дивидендтер түседі. 2020 жылы қанша таптыңыз? 2020 жылы негізі былай прямой түскен сумма где-то бір 35 миллион теңге болды да, бірақ оны сразу реинвестиция болды. Былай өзім ешнәрсе алмаймын. Там үй біресе сатып алған жоқпын, барлығын қайтып кәсіпке құямын. Шығынсыз кәсіпкерсіз бе сонда сіз? Жоқ, енді базовый потребностьтар жаман. Барып келу, ары бері, қалған бәрін кәсіпке құям. Айлық шығыныңыз қанша өзіңіздің? Отбасыңыз өзіңізге құртатын? Сол 500 мыңдай. 500 мың теңге. 500 мың теңгенің ішіне кіре аласыз, иә? Кіре аламын, өйткені үй өзімдікі, машина өзімде уже бар. Былай айтқанда солған кетеді, болды. Әдемі екенсіз. Қуанып тұрмын сізді мынаны естіп. Қазіргі таңда қанша филиал бар? 7 филиал, біреуі Өскеменде, алтауы Алматыда. Жалпы ары қарай өсу ойларыңызда бар ма? Иә, әрине. Ақыры осы саланы таңдағаннан кейін бұл салада мен бұл саланың әлем бойынша номер бірі болғым келеді. Осы 2021-2022 жоспар Қазақстанның тағы да плюс 5 қаласында ол Шымкент, Тараз, Астана, Ақтау жоспарда бар. Одан бөлек тағы да Өзбекстан, Қырғызстан жалпы болашаққа сөйтіп өсе бергіміз келеді ғой. Сізде қазіргі таңда бұл енді спорттық бизнестің түрі ғой сізде, иә? Бұдан басқа қандай бизнес түрлеріңіз бар? Негізі өте бір 5-6 бизнесте болғам, барлығын тастап, тек осы кәсіпке көштім ғой. Қазір айтарлық тек қана жалғыз Скайдимен айналысасыз, иә? Тек осы бір жобамен айналысамын. Нишасы қандай болды, саласы қандай сіздерде қазір? Орысша айтқанда аренда спортивных сооружений, спорттық жабдықтарды жалға беру. Енді бір көп қазір YouTube-тағы бір хит сұрақтардың бірі, маржа қандай?
Бізде маржа қазір күнде 60% төңірегінде құрайды. Өйткені бұл жалға бергеннен кейін. Бірақ мен сезіп тұрмын, маржаны әлдеқайда жоғары көтерсе болады. Бірақ 60% төңірегінде. Сіздердің бизнес өте маржинальный бизнестердің бірі. Маржинальный бизнес, егерден оптимизирді қолданса. Әдемі. Қанша товар түрі бар? Ассортимент. Иә, біз енді өз саламыздың чётко белгіленген кейін бізде 9 ассортимент бар. Ассортименттің 9 товардың түрі де ол. Егерден қыста 9, сноуборд лыжи, коньки, куртка, штаны, очки, перчаткалары. Былай айтқанда 9 зат бар. 9 түрлі товарды арендаға бересіз. Иә, 9 қыста. Ал жазда палатка, велосипед, жағы тур снаряжение, жағы стол, стулья, рюкзактар болды. Целенаправленно бір саладағы ең керек товарлар. Былай айтқанда АБЦ анализден шыққан 80-20 товар бар. Қазіргі таңдағы енді көп жаңадан кәсіп бастап атқан немесе кәсіпке келгісі келген адамдардың бір басындағы проблемалардың бірі ол идеям дұрлап кетпей ме деп қорқын. Сізде ондай қорқыныш жоқ па? Жоқ, мен идеям наоборот всегда бәрімен бөлісуге дайынмын. Айта бересіз, иә? Айта беремін. Бір бауырыңыз немесе біреу әлеуметтік желіден келіп бақ берген аға бір ақыл айтып жіберші, осы бизнесіңмен бөліш десе бөлісе бересіз. Ашық бөлісе беремін, иә. Қорықпайсыз? Қорықпаймын. Конкуренттерден қорықпайсыз? Конкуренттен қорықпаймын, өйткені конкуренттер бізді жақсартады ғой. Мен бұған не бұрында шын айтамын, өзім уайымдайтын. Кейін Toyota-ны оқыған кезде, Toyota енді соғыстан кейін өз ең дамыватқан мемлекет болды, Япония. Сонда Toyota айтатын, вот мен бір зат үйрендім, Nissan, Hitachi, Suzuki кел, көр, мен мына зат үйрендім, өзіңе енгіз, кет бірге әлемге шығайық дейді да. Сол сияқты мен де бөлісуге дайынмын. Конкуренттермен қалай күресесіз? Бірінші очередте сапамен. Жалпы всегда конкуренттерді анализ жасап тұрамыз, жаңағы АБЦ анализ. Әр біздің әр затқа бал береміз да. Прямо егер деталь айтатын болсам, деталь айтып берейін ба? Жоқ, енді жалпылама айта беріңіз түсінікті. Қатты тереңірек кірмей ақ қой. Өйткені біздің аудиторияға мен жеңіл ақпарат бергім келіп жатыр да. Все, онда күресу бірінші очередте конкуренттің өзіне барамын. Ең кім мен ең мықты конкурент кім, соған барамын. Отырамын точкасында, ода қандай фишка бар, көремін, өзіме енгіземін. Сосын оның минустарын мен өзім плюске айналдырамын. Бір сөзбен айтқанда, конкурентқа барғанда ішіне кіріп зерттейсіз. Иә, прямой ішінде магазин алдында. Клиент ретінде барасыз ба? Клиент ретінде барамын, бірақ мен уже танып алғанмын, бір рет там қушыққысы келеді, етеді, бірақ мен отырып әйтеуір. Ұрысасыз ба? Иә. Байқап қалдық, мінезіңіз ауыр екен, ұрысқан жақсы көреді екенсіз. Командаңызда қанша адам жұмыс істейді? Қазір штатта жаңағы боевой 24 адам, плюс управляющий компания бар, где-то 6 адам, сонымен 30 адам, одан бөлек жаңағы нелер бар, консультанттар бар, финанс жағынан, IT жағынан, кайдзен консультант, маркетинг бар, аутсорстар. Жалпылама сонда қанша адам? Бәрін алған бір 60-70-ке барып қалады егерден, полный скадиге қатысы бар адамдарды алсақ. Бүгінгі выручкаңыз? Бүгінгі выручкам 2 миллионнан асып қалды ғой деймін. Көрсете аласыз ба? Көрсете аламын. Өйткені біз енді бағанадан күшті цифрлар айтып жатырмық қой елдерге енді. Там 2.5 миллион доллар компанияның құны деген сияқты көптеген ақпарат. Хотя бы соның ішінде. Ербол, телефон берсеңіз. Бүгін керемет қызық болайын деп тұр. Қазір Скайдидің күндік оборотын біліп аламыз. Ойбай. Бүгіндік болғанда бүгін касса жабылмады. Кешегі күндікті. День позже ғой. Кәдімгі сонда түсіріп аласыз ба? Көрсетейік. Excel мен бұл кісілер кәдімгі біз енді бұны RMP отчет дейді. Иә. Так, продолжил. Как грузится. Так. Кешегі 11-ші дата. Көрініп тұр ма? Көрініп тұр ма? Тоқтаңыз, тоқтаңыз. Былай жасайын. Былай жасайын. Аха, сол үлкейтіп көрсетсеңізші. Он бірінші январь 1 979 отыр. Тағы бір магазин қосылады, 2 миллион асады. Барлық миллион қанша? 1 979 400. Кешегі күндік Скадидің түскен табысы 1 979 000 теңге. Выручкасы. Выручкасы айналымда. Хорошо. Қазіргі таңдағы Скадиға келгендегі средний чекті айтып беріңізші. Қанша теңге тұрады Скадида? Средний чек. Средний чек бізде қазір 6,5 теңге. Егер де ең үлкен чек 10,500 теңге, ең аз чек где-то 2,5 теңге, средний 6,5 болады. Біз бәріміз там қазақ, қазақилы, қазақстандық, там бірдеме патриот деген нәрселерді көп қолданамыз ғой.
Осында мен ойлаймын, әр кім өз саласында бір қандай да бір жеңілдіктер берсе, бір дамытып жүрсе, сол сияқты сізде де бір студенттерге арналған жеңілдік бірдемелер қарастырылған ба бизнеста? Жалпы енді Skydeed басында өзімнің енді қазақ болып толған екен, бірден бір философияның бірі ол пайдалы болу керек те кәсіп. Осы кәсіп маған бірден бір ұнайтыны, мен кейде кетіп бара жатамын, бізде Абай Ленинде Sky Bar деген бар ғой. Жастар в длину тұрады да, 100 метрге очередке жаңағы ішіне кіріп қуып қайту үшін. Мен оларға одан да жаңағы өзіне зиян затқа кеткен ақшадан да аз қылып, именно молодежный комбо деген ашқам. 23 жасқа дейін жаңағы ең керек заттар, комплекс снаряжение 5490 теңге болады. 5000 жастарға арнап. Түгел еш теңгесіз келіп, студенттер Skydeed-дан 5400 23 жасқа дейін. Иә, 23 жасқа дейінгі студенттер 5490 теңгеге киім алып кете алады. Полный керек затын бәрін алып кетеді. Жақсы. Сырғанау үшін. Егер Құдай сақтасын, Skydeed-ді сатып кетсеңіз дейікші ладына. Ел тағы да басқа. Қандай бизнеспен айналысатын едіңіз? Өте көп ұсыныстар түсетін. Пока мен өзім жол таңдадым. Либо мен Skydeed-ді әлемдік номер бір қыламын, либо сол жолда өлу керекпін. Қойшы, не деген мынау сөздер. Әлем бір, әлем бойынша бір болу керек. Номер бір. Осы салада бір болғыңыз келеді, иә? Жақсы. Әншілермен жұмыс жасайсыздар ма? Немесе қонаққа келіп тұрады, иә? Skydeed-дің қандай да бір танымал адам, иә, блогер дейміз ба, лицосы бар ма? Ақша төленіп, сіздерді рекламаға амбассадор ретінде. Амбассадор ма? Бар, иә. Кім? Біреуі Қуаныш Оспанбек, екінші Данияр Қожан деген жігіт. Данияр Қожан ол жалпы өнер саласында продюсер, Hit TV, сол NTV ма, солардың кезінде продюсер ма, сондай кісі. Амбассадор. Екінші Қуаныш Оспанбек ол жаңағы Баян Сентаева, барлық мынау блогер, жалпы звездалардың несі продюсер ғой. Ол бізде сол амбассадор. А әншілер мен коллаборация? Андай мысалы бұрын біз әншілер андай еді ғой. О, го суши, ең дәмді суши, келіндер, достар, алыңдар деген сияқты, енді понятно дело ғой. Енді егер ашық айтатын болсақ, енді осы Алматы жүргеннен кейін көп әншілер осында. Өзіміз немесе біреу арқылы прямой айтамыз. Келіңіздер, жақсылап демалып қайтыңыздар, сіздер күтіп алайық деп сөйтіп максимально шақырамыз. Жаңағы таныс достарымыздан сұрап, немесе өзімде былай шақырып қатырсам. Егерден кейбіреулер болады енді не төле деген сияқты гонорарын. Кейде кейбіреуін төлейміз, бірақ жұмыс жасаймыз, өйткені ол имидж бренд құрғымыз келеді, ол біз тек кәсіп емес. Брендке де мән бересіз, yeah, иә? Міндетті түрде. Skydeed сезонный бизнес деп айта аламыз ба? Жоқ. Қысы, жазы Skydeed бар. Менше Skydeed тек қыста ғана жақсы жүретін сияқты, енді лыжа, сноуборд көріп тұрған, конки. Енді негізінде қазір бұл 80% қыстан келеді, бірақ мен ойлаймын, ол әлі жоспарда бар. Жазыда толықтыруға болады, жазда осындай үлкен аппараттар принципі жасай алады. Немен табасыздар жазда? Жазда жалға велосипед береміз, палатка береміз, тур снаряжение береміз, одан бөлек тур походтар. И плюс жалпы біз ремонт саласына кіріп баратымыз. Ремонт спортивный снаряжение, жаңағы велосипед, лыжи жөндейтін. Уже получается, сіздер нишаның ішінде кішкене поднишалар ашып отырсыздар ғой? Иә, иә, сол салаға кіреміз. Әдемі. Егер бизнеспен айналысып қалғанда кім болар едіңіз? Ғалым. Ғалым? Осы жалпы Skydeed-ға дейін, бизнеске дейін кім болғыңыз келді? Мен академияның наукты бітіргем, сол жақта мастерді. Сол кезде ойлаған мен жаңағы ғалым боламын, ғылым саласына кетемін, соны зерттеймін, нетемін деп. Бірақ все-таки 4 жасынан бері базарда болғаннан кейін все-таки кәсіпке тартып кетті ғой. Skydeed нешінші бизнесіңіз? Негізі ең бірінші ашқан кәсіп те осы, параллельно тағы 5 бизнесті жүргізген, кейін қайтып осыған оралдым. 6-шы бизнес па? Бірінші және 6-шы. Өйткені ең бірінші осыны аштым, параллельно жүргіздім, параллельно 5 бизнес аштым. Барлығын жаттым, қайтып Skydeed-ге келдім. 5 бизнес банкрот болды, Skydeed қалды. Иә, иә. Дұрыс қой? Иә, иә. Марғұлан Сесенбаевқа қатысыңыз бар деп естідім. Иә, Марғұлан. Қандай? Марғұлан аға оның Nomad Export деген жобасы болған. Сол Nomad Export-ын біз ең главный партнерлардың бірі болып келеміз. Оған біз толық спортивный снаряжение, то есть палатка бәрін қамтамасыз етеміз. Марғұлан ағамен біз 8 күн бойы, 10 күн бойы бірге жаңағы оңтүстік Қазақстанды аралағанбыз, бірге қондық, бірге жаттық, бірге тамақ жедік. Nomad Explorer-ның спонсорсыздар ма сонда? Жоқ, партнер. Жоқ, жоқ, жоқ. Партнерсыздар. Иә, олар бізден сатылады, біз жалға береміз.
Жақсы достар, қазір сұхбатымыздың жалғасын Скадидің офисінде жалғастыратын боламыз. Иә. Иә. Әке, кеттік онда. Кеттік. Әке, сұрағымызды жалғастырайық. Жалғастырайық. Қайырымдылықпен айналысасыз ба? Иә, әрине. Қандай түрде? Бірден бір қайырымдылық жол шұғыла. Сезонына екі рет, бір рет мұқтаж семьяларға тамақ, сол сияқты заттар таратамыз. Одан бөлек кішігірім жобалар бар, мұғалім, проект деген сияқты соларға. Бизнесқа келгенде ең алғашқы оқыған кітабыңыз? Вообще мен разработчик болып отырып, богатый папа, бедный папаны оқып бітіре салып, жұмыстан шығып кеткен. Содан бастадым десеңізші бизнесқа. Қазіргі оқып жүрген кітабыңыз? Ең қазір Пол Эйкердің 2 секунды лин деген оқып жүрмін, жалпы кайдзенге байланысты. Мына жерде шығарып қойсақ болады. Мына жерден көп кітаптар көріп тұрмын. Иә. Өзіңіз оқисыз ба? Кім бұл жердегі негізгі? Оқығам иә. Енді бір прям жарысын демеймін, бірақ біразын оқығам. Или сувенир үшін тұрмап жүрді? Сөз оқ. Цель, голдырдікін, управление, еш двигатель спид, драйв бәрін біразын оқығам. Енді кез келген нәрсенің өзінің ақысы болады. Иә, мысалы мен ойлаймын, кәсіпкерліктегі кәсіпкер адам беретін ақылардың бірі ол қарым-қатынас. Иә. Үйдегі кісілермен, ата-анаңызбен, туысқандармен қарым-қатынасыңыз қалай? Енді шындығын айтқанда, мен өзім отбасымен бөлек тұрамын. Мен үйдің кенжесімін. 4 жігітпіз үйде. Мен пайда ата-анаммен тұру керекпін. Бірақ мен бөлек тұрамын. Сосын аптасына бір рет жалпы өз семьяма толық көңіл бөлемін. Ал ата-анама тоже аптасына бір күн емес, 1-2 сағатқа барамын. Ал туысқандармен өте жиі араласпаймын. Өйткені біздің туысқанымыз Шымкентте қалды. Біз осындамыз. Қатты емес дейсіз ғой, көрші, туысқандармен. Бұл енді конечно, той тұмалақ. Иә, той тұмалақ деп осы атап, иә, жиі бит көрісіп, там ондай өте аз өзінде, иә. Тойдың өзі де мысалы жиі бара бермеймін, өйткені былай айтқанда ол кәсіптің несі де, ценасы да ақыр кәсіп кеткеннен кейін ол қазір тойдан қалмайтын болсаң, ол жұмыс жүрмейді деп ойлаймын. Ата-анаңыз, туысқандарыңыз ренжімей ме? Өзің жоқ кеттің деп. Енді шын айтқанда бар айтады енді, бірақ енді былай қалжыңдасып нетіп, сыйлығын, туған күнін, торт мортын беріп тұрып сөйтіп. Ақшамен шешіп кетемін десеңізші. Сіз шешуге тырысамыз. Өйткені қарым қатынас бұзуға болмайды да. Қарым қатынас бұзған адамға жәннат жоқ дейді ғой. Достармен ше? Достарға қалай? Класстастармен, группаластармен араласасыз ба? Класстар көрмегелі біраз болды. Группаластарға да. Ренжиді олар. Жиналып тұрады, нетіп тұрады. Енді мен өзім түбегейлі кәсіпке кіріскеннен кейін ол да уақыт қой. Мен көбінесе үлкен кісілермен кездесіп қаламын да, өйткені ақыр уақытым бар болса, ақыр адаммен кездесетін болсам, онда өзіме жаңағы пайдасы болады ау, кәсіпке пайдасы болады ау деген адамдармен ақыл сұрап сөйтіп кездеспесем, былай өте жиі кездеспеймін. Әңгімем жараспайды дейсіз ғой бір сөзбен айтқанда. Сіз кәсіп жайлы айтасыз. Мен жақсы көремін, жан достарым бар, бауырларым бар, кездескім келеді, отырғым келеді, күшті отырамыз, бірақ жылына бір рет па сондай ғана. Түсінікті. Жұмысқа туыстар аласыз ба? Туыстар жоқ, алмаймын. Не себепті? Мен ойлаймын, жалпы қарым қатынаспен кәсіпті шатастырмау керек деп. Командаңа жұмысқа туысқан алуға қарсысыз? Қарсымын, иә. Өзіңіздің туған бауырларыңыз? Қарсымын. Істемейді иә ешкім қасыңызда? Ешкім істемейді. Мен туған әкем өзі келеді, менен жалға аренда алады, мен оған 20% жасаймын. Туған ағама скидка. Тегін жоқ. Не то что жұмысқа алу. Заттарды, иә? Иә, 20% скидка жасап беремін. Туысқан әкелеріңіз арендаға алып? Иә, папам келеді, әкем келеді, ағам келеді, 20%. Жүйе деген не? Жүйе деген ол өзімен өзі істей алатын, жалғаса алатын қабілеті бар сондай бір функция. Мен кәсіпте сол жүйелікке қазір соның жолындамыз. Бизнесте қолданатын жүйеңіз қандай? Кәсіпте қолданатын жүйеміз қазіргі. Ең бірінші ол финансовыйдан басталады. Финансы жүйені реттейміз. Одан кейін орг структура. Кім неге жауап береді деген сияқты, әркім өз позициясы. Жалпы управление, менеджментте солар қолданамын ғой. Команданы қалай басқарасыз? Менде қазір енді бір 60-70 сияқты адам бар. Аптасына бір кездесу бар. Одан кейін күнделікте 15 минуттық 5 минуткалар бар. Айына кездесу. Апталық кездесу кетеді 40-60 минут, айлық кездесу 1,5-2 сағат. Одан кейін квартальный кездесулер бар. Сол арқылы каждый кездескен сайын кім не істеді, жаңа регламент бар кездесудің,
не істеді, не істейсін, қандай проблем бар деген сияқты талқылап. Компанияны басқаруда не нәрсеге арқа өтесіз? Жүйеге. Мысалға айтайық. Системный болу үшін жаңа компанияда мен сіздің Скадидің магазинінен байқап қалдым, мысалы, кайдзен системасын енгізген екенсіздер, біраз жерлерде. Осы сияқты қандай да бір системаларыңыз бар ма, қолданатын? Енді жаңағы консультанттар бар. Консультант, жаңағы менторлар бар, көп ақыл сұрайтын. Солардан жалпы компанияны қалай басқару керек, основы менеджмент дейді, сол бойынша басқарамыз. Қаршы, ментор жағы келеміз. Делегирование деген қалай түсінесіз? Делегирование, мен өзім, өзім, менің істей алатын ісімді басқа біреуде істей алатын болса, онда ол зат мен істемеу керекпін. Значит, мен басқа біреу істей алатын істі полный берем. Алғашқы капиталыңыз қанша? Бизнеске кірген кезде ма? 1,5 миллион теңгемен бастағам. Қайдан алдыңыз? Скадид. Мамамнан алдым. 750 мың теңге өзімде болды. Жаңағы айлықтан ары бері жиналып. 750 мың теңге мамамнан алғам. Анаңыздан бөлек алғашқы инвесторыңыз кім? Әсет Жұмакулов. Қанша пайыз бөлі? Ол 40 пайызда. Скадидің. Сумма айта аламыз? Айта аламыз. Қанша құйды? Жалпы 2 жыл болды бірге. 2 жылдың ішінде 500 мың доллардың төңірегінде құйды. Сізге, Скадиға? Скадиға, иә, именно Скади. Партнеріңіз бар ма? Қанша адам? Сол бір адам, Әсет, Асеке, Әсет аға. Инвестор партнерға. Екеуіңіз бірге партнермен жұмыс істейсіз, иә? Оның өзінің позициясы бар, менің өзім позициям бар. Партнермен жұмыс істегендегі минус пен плюстар айтып бере аласыз ба? До этого енді до этого партнерсіз басқарғам. Партнерсіздің плюстары тежеу жоқ та, өз еркіңде. Не істегің келеді соны істей аласың. Сол минустары андай ойыңа келген затты істей алмайсың, сізге ақыл сұрасып немесе оны ескерту арқылы әрекеттер жасайсың. Ал партнермен жалпы партнердің болғанының плюстары мен өзім ең байқағаным жалпы табиғат жұп жұпмен жаратқан ғой. Кәсіпте де андай сырыңды бөлісетін андай рискті де бөлісетін адам болса андай өзіңді жалғыз сезінбейсің да, сол үшін ұнайды. Соңғы рет қашан жыладыңыз? Бір ай болған шығар. Не үшін? Не үшін? Жалпы бір жерде отырмын мен, жаңа бір кісі дұға айтып жатыр да. Сонда дұғасында ол нетеді? Қарапайым дұға, короче. Телефон бергеніңе рахмет, үй бергеніңе рахмет, киім бергеніңе рахмет дейді да, короче. И мен сол кезде шолқынды да, типа қарапайым затқа шүкір етіп жатыр деп па, и кейін сол процестен кейін сондай бір нәрселер үйрендім. Қатты былай ондай еңіреу жылау болған жоқ енді жалпы сондай. Жүрегіңіз босап кетті ғой? Иә, босап кетті енді сол затқа. Жалпы көп жылап тұрасың ба? Мен негізі андай ақ немін да кішкене сондай эмоциональный адаммын, жылап тұрамын, иә, болады. Қаталсыз ба жұмыста? Қатал басшысыз ба или жұмсақсыз ба? Мен жұмсақпын. Жұмсақ? Қаталдық қолымнан келмей жатыр. Личный бренд деген не? Жалпы бренд деген не деген кезде мен ойлаймын, бренд деген ол уәде беру и уәдеңде тұру. Ал жеке бренд ол жалпы егер де бренд жеке бренд бар адам, яғни ол пайдасы бар адам да. Мен ойлаймын, жеке бренд ол ортаға пайдасы бар адам. Бұл сұрақ не үшін қойып отырмын? Қалай айтып берейін. Бақбергеннің брендінен гөрі Скадидің бренді ол алда жүреді. Иә, мысалы қазіргі таңдағы мен әлеуметтік желі болсын, YouTube арнасындағы адамдардың бәрі демей ақ қояйыншы, бір 30% Скадид тануы мүмкін. Мына бала екен ғой деп ше. Иә. Бірақ Бақберген танымайды өкінішке орай. Или қуанышқа қарай дейміз ба? Иә. Себебі неде? Мен ойлаймын қуанышқа қарай деп. Өйткені компанияның бренді шыққан ол жақсырақ. Өйткені бірінші ісіне қарап, оны кім жасады солай іздеген дұрысырақ деп ойлаймын да. Кезінде бір болған, бір кісіге айтады да, неге бұл кісіге мүсін салмайсыздар деп. И ол салмай қойыңдар дейді, неге десең, мына мүсінде кім деп айтқаннан қарағанда неге мына кісіге мүсін салмайды деп, сол сияқты мына компанияның кім мына артында тұрған деген сияқты да. Мүсіні бар адамдар ренжіп қалып жүрмесін. Негатив қаншалықты көп естисіз? Естимін. Енді жалпы қазір салада сол негативпен күресу процесі болғаннан кейін біршама естиміз.
кәсіпте. Көп, иә. Көп. Негатив қалай әсер етеді өзіңізге бизнесте? Көңіл күйіңіз түсіп қала ма? Жаңа бір депрессияға түсіп кетуі деген сияқты. Қатты, енді бізде жалға жағы экстрим болғаннан кейін все-таки кішігірім адамдар травма алған кезде кішкене ауырады, жаным ашиды. Бірақ каждый негатив, мен ойлаймын, ол біздің өсімізге бір себеп. Франшиза қанша тұрады? Скадида. Жалпы франшизаны өзін сатпаймыз, бірақ партнер ретінде ашылатын болсақ, примерно 20 миллион төңірегінде бір филиалды ашып жұмыс жасап кетуге болады, бір магазин. Мысалы мен 20 миллион теңге әкелдім, құйдым. Сосын не істеймін, аға, не болады? Егер сізде 20 миллион теңге болатын болса, мысалы біз сізбен бірге Шымкентке кіре аламыз. Сіз 20 миллион теңгеңіз аласыз. Шымкенттегі бір дүкен таңдаймыз. Полный операционный бізде. Біз сол жерден қай жерден ашу керек, қалай ашу керек, кім оны жүргізеді, полный біз жауап береміз. Сіздің 20 миллион теңгеңіз қайтқанша 80% таза пайдада отырасыз. 20 миллион теңгеңіз қайтқаннан кейін 20% таза пайда өміріңіздің соңына дейін отырсаңыз болады. 80% бізге өтеді. Оның 20%-ын управляющий директорға береміз. Примерно сол системаны істейміз. Басқаларда жоқ фишкаңыз? Бізде ма? Скадиде. Бірінші ол біз бренд көреміз. Біздің сноуборд, лыжымыз ешкімде ол жоқ. Өзіміздің брендімізді шығарып атқан сноуборд лыжылар бар. Одан кейін міндетті түрде біз сапаны жақсарту үшін өте көп ақша саламыз. Кайдзен консультанттарды нанимать етеміз. Адамды көбірек аламыз. Мысалы басқа конкуренттерде бір ақ адам істесе, бір филиал бір екі адам. Бізде жаңа көрдік 6 адамды істейді. Сапаға мән береміз. Үнемі зерттеудеміз. Ұлтшылсыз ба, мемлекетшілсіз ба? Мемлекетшіл. Сайлау қордыңыз ба? Сайлау қормадым. Мен жалпы бармаған себебім жалпы сайлауға түсіп жатқан партиялардың өзінің қатысқан өзіне қате бар деп санаймын. Өйткені ондай дәрежеде партиялар жалпы сайлауға түскен дұрыс емес. Мен ойлаймын, сайлауға бармай өзімнің қаншалық олар білсін, қаншалық адам даже сайлауға барғысы келмейді. Хорошо. Экстремал қайда? Мен мысалы осыдан бір 2-3 жыл бұрын экстремал көп көретін едік. Иә. Қайда кетті олар? Өзімде экстремал клиент болғам кезінде 5 жыл бұрын. Енді біз өзім терең зерттедім, тек осы саламен айналыстым. Экстремалдың минустарын өзім плюсқа айналдырдым. Терең зерттеп, олар кішірек-кішірек кезінде 11 филиал болған, қазір бір 3 филиалдай қалды. Жалпы кішірек, олар басқа сегментке ауысып жатыр. Аренда да жоқ қой біздің саламызда. Бүгіндегі қазір мен алдымда отырған Бақберген кәсіпкер ма, бизнесмен ба, инвестор ма, немесе CEO ма, немесе жалдамалы жұмысшы ма? CEO-ға. CEO-сыз, иә? Кәсіп Скайдидің CEO-сын. Ақшаны қалай қолданамын, ақшаны қалай дұрыс қолдану керек деген адамдарға қандай кеңес бересіз? Мен енді Telegram каналым бар, кішігірім жүргізіп тұрамын, активті емеспін. Сол жерге жалпы бөліп салғам. Егер де 200 мың теңге таза табыс болатын болса, оны несие деп. Бір егер де бөлшек деп айтып беретін болсам, айтып беремін бөлшек деп. Қысқаша айтып берсеңіз. 200 мың теңге табыс түссе, примерно сразу 10%-ын ата-анаға арнаймыз, 10%-ын қайырымдылыққа береміз. Қалған 80%-ын жеке табыспен 45-55 болып, 55% ол ақшаның көбеюінде жұмсаймыз, 45% күнделікті тұрмыс тіршілігіне құртамын. Енді бір қызықты сұрақтардың бірі ИП ашу. Иә. Yeah. Скади ИП ма, ТО ма? Бізде мелкі ИП-лар бар, барлығы бір ТО-ға бағынады. Үлкен управляющий компанияда ТО, каждый филиал бір ИП. Бірақ мен кезінде ИП-сіз ақ бастағам, 2 жыл ИП-сіз істегем негізінде. Чёрный болдыңыз ғой. Иә, енді ол кезде оборотты көп емес. Біреулер жаңағы қиналып жатады, ИП-і жоқ, не ету керек деп, мен сол кезде оны да ойламаппын, ИП-сіз әйтеуір бастап кеттік. Кейін реттеді қой. Қазіргі таңдағы Скади ақ жұмыс істей ма, белый болып жұмыс істейсіз? Иә, 100% белый. 2020 жылғы төленген налог. Енді 2020-да налогты алып тастады ғой. 2020-да налогты алып тастадық, бірақ біз заявканы где-то, қазір айтамын, бір 100 миллионнан аса оборот жасадық деп бердік та. Ол годовой. И неден біз жарты жылдық оборот 72 миллионнан аспағаннан кейін оған налог төленбейді. Біздің годовойымыз жаңағы 140 миллионнан асқан жоқ. Сол үшін налог төленбедік, бірақ көрсеттік те осынша оборот жасадық деп. Жақсы көретін, жек көретін әдеттеріңіз өзіңіздің бойыңыздағы? Иә, ең жек көретін әдетім бар, мен үнемі кешігіп жүрмін. Бір кітап сатып алғанмын, как не опаздывать деген. Әлі оқымадыңыз оны. Жұмыс істейсіз. Бастау керек соны. Жақсы көретін әдеттеріңіз?
Мен адамдармен сөйлескенді жақсы көремін. Бойыңызда бір адамдарға деген ашықтық бар, е? Иә. Сөйлескенді жақсы көремін, ешкім жасырым келмейді, сондай. Әлеуметтік желідегі жалпы жастардан, енді кіші іні буындардан көп қойылатын сұрақтар. Енді мен де 40 бар шыққан блогер емес, 2300-дей бір подписчик бар шығар. Бірақ шынайы көп сұрайтыны, жаңадан кәсіпкерлер ментор боласыз ба? Кездесейікші, шай ішейікші деген сұрақтар. Кездесіп тұрасыз ба? Кездесіп тұрамын, әлі ешкімге отказ бермедім негізінде. Көп қойылатын жиі сұрақтар қандай сол кездескен кезде? Қалай дамысам болады, қазір мынандай точкада тұрмын, қалай көбейтейін, немесе қандай нишан таңдайын, мынандай мынандай варианттар болып тұр, қайға кетейін деп сұрайды. Ілейін, қандай курс оқысам, қандай кітап оқиын, қалай қарай даму керекпін деген сияқты сұрақтар. 2025-тегі SKDIT қалай елестетесіз? Енді біздің жалпы 10 жыл жоспарымызда 1000 филиал ашу керек. 2025-те бұйыртса біз 400 филиалымызды ашып үлгереміз деп ниеттеміз. 400 филиалымыз ол осы СНГ және Европа бойынша. Қазақстаннан бөлек Россия, Өзбекстан, Қытай, Тәжікстан, одан кейін Турция, Әзірбайжан и Европаның елдері, Словакия, Польша, Австрия, Швейцария қалаларында болу керекпіз. Енді оның айтып жатқан себебі де, біраз жыл Европа тұрдыңыз. 2 жыл тұрдым. 2 жыл? Қай қалада? Варшавада. Не алдыңыз? Не бердіңіз 2 жылда? Ол жақтан алғаным. Жалпы адамдар метрода көп жүреді, метрода көбісі кітап оқиды. Адам кітап оқиды, сосын жаңағы сенбі жексенбі күндері міндетті түрде неге шығады. Жаңағы оларда андай Закапана деп аталады, андай біздің парктер ғой айтқанда, бірақ орманда оларда. Орманға шығады, велектебеді, таңертең жүгіреді, үлкен бар, кішісі бар, мысалы мен көрдім 95 жасар кісі турникке асылады деген сияқты да. Сондай заттар көрдім жалпы. Бұлай сап болдым, өзіммен кайф айтып жүрген адамдар. Қазақстанда кумиріңіз бар ма? Кумирім Қазақстанда. Екі адам бар негізі, өзім ұнайтын. Жалпы Марғұлан аға ұнайды. Өйткені енді видеода бөлек, қасында 7 күн бірге болғаннан кейін кәдімгідей ұнап қалды. Одан кейін жалпы қазір кәсіпте де пайдасын тигізіп жүрген ақыл сұрайтын сол Әсет ағам. Екеу? Иә, екеу. Жалпы өзіңіз офисный работниксіз ба, или андай поледа жүрген, көшеде жүрген жақсы ғой? Мен мына жерде аптасында бір екі рет келмесем, көбінесе сол жаңағы гемба дейді кайдзенде, процестің өзінде. Әр филиалда жүремін, кездесемін, кездесудің бәрі жаңағы магазин, жаңағы Starbucks бар, сол Starbucks-қа кездесемін. Сол полядағы офисте. Кайдзен сіз үшін бір сөзбен айтып бейнелеп бере аласыз ба? Бір сөзбен айтқанда, орысша айтқанда здравый смысл дейді ғой. Былай нормальный түсінікті, кейбір не нормальный заттар бар, нормальный болу керек. И ол қиын емес. Бесконечное улучшение. 2 миллион доллар капитализациясы бар компанияның басшысы ретінде қандай машинамен жүрсіз? Қазір Porsche Panamera. Қай жерде тұрасыз? Жандос Навай, Навайда. Состояние деген нәрсеге көңіл бөлесіз бе? Көңілге иә, әлбетте. Әлбетте. Өте қалай. Ну, бір 10 тізіп беретін нәрселеріңіз бар ма? Мысалы, менде андай нәрселер бар да. Мен аптасына 2 рет баняға барамын. Иә, мен ол шартты жасалатын нәрселердің бірі, иә, там 1 рет бір жексен бүгін Қуаныш мырзалар бәріміз бірігіп барамыз. Одан бөлек мен командаммен вторник күні Арасанға барамын. Одан бөлек жұма күн футбол ойнаймыз, өзіңіз бірге білесіз, иә? Футболда бір жақсы ойнап тұрамыз. Бір командамыз. Сол сияқты әдеттеріміз бар, дейміз, массажға барып тұрамыз аптасына үш рет. Сізде қандай бір әдеттер бар? Футбол міндетті түрде. Сосын активті демалыс, тауда сноуборд, шаңғы тебемін. Аптасына бір рет шартты түрде тебесіз. Жоқ, шаңғы теппеймін, бірақ активті демалысқа шығамын. Бір рет. Иә. Просто медеуге барып келемін, мысалы, таза ауа жұтып деген сияқты. Сондай сияқты заттар. Массажға аптасына бармаймын, бірақ айына 2 рет барамын. Массажға міндетті түрде барамын. Одан бөлек адамдармен кездесемін. Мен қазір кәсіпкерлер бәрі ашық қой негізінде. Нұрбол мырза бар, Сымбек аға бар, Қуаныш аға бар, кездесіп сөйлесіп футболдың өзінде деген сияқты. Сондай кездесемін. Сондай нәрселер бар жалпы. Ал одан бөлек көңіл жаңағы күйге байланысты айтамыз, состояниеге байланысты.
ең бірінші өмірді түсінген, еш қашан андай бір түңіліп, мен қолымнан шәрсе келмейді, ондай ойға еш қашан бармау керек екен. Егер де прям көңілке жоқ болса, просто қолды көтеріп, терең дем алып, мұрынды 2 см көтерсе, соның өзі кәдімгі әсер береді. Ал Шамилдің, Алиудиннің айтатын сөздері бар. Үйлеріңе жапсырып қой дейді. Я самый лучший, я великий деген сияқты, бір сондай бір сөздер. Я человек тысячелетия деген сияқты сөздерді қол айтам да өз-өзіме, чтоб нені тонус көтеру үшін. Сондай состояние өте маңызды. Менторыңыз кім? Қазіргі күнде енді мен менторды былай айтқанда, ана жүргізуші, проводник ретінде қараймын. Әр кезде әр қалай ауысып тұрады. Білейікші, соңғы 3 менторыңызды атап берсеңіз. Жексен Васильевич. Сосын прям вот менторлік болған ол Талғат Сахан мен Асет Жұмакулов. Үшеуі. Иә. Қазіргі таңдағы ең бір сүйіп айналысатын спорт түрі. Футбол. Біреу ма? Футбол, иә, одан бөлек сноуборд, лыжи. Соңғы сұрақ. Қарызға, ана қазақта күшті сөздер бар, не? Қарызға бір жерден батқан сәттеріңіз болды ма? Болды. Былтыр сумасы қандай? Енді қарыз болғанда ол жерде келісім болды да бізде. 80 миллион теңгедей мен шығарып беру керек болған былтыр. 2018-дің ноябрінен бастап 2019 соңына дейін 80 миллион, 20 миллион теңгесі қалды. 2020-да жауап тастадық. Бірақ сондай кезеңдер болған, қиын. 80 миллионға жауапкершілік деген сияқты. Қалай шықтыңыз? Фокустың бәрін продажаға бөлдім ғой, короче. Өлтіріп продажаны. Продажадан шықты сол. Фокустың бәрін продажаға қойдым. Қарыз бересіз бе? Ұнамайтын, құтыламай жүрген адам бар болса саған беремін. Көп сумада емес еще. Соңғы берген қарызыңыз қанша теңге? Соңғы 20 мың теңге медеу деген жігітке бердім. Содан кейін көрмедім деген ба? Медеуден айырылып қалдық па? Медеуден айырылдық. Соңғы сұрақ, алғашқы өзіңіздің сатып алып айдаған көлігіңіз. Өзім сатып алған ба? Шынды айтайын ба? Осы Porsche Panamera. Онда сізге алғашқы айдаған көлігіңіз? Алғашқы айдаған Mercedes 320 болған. Ешка ма ол? Ешка, иә. Переходкаларды айтып отырсыз ба? Иә, ана лупариктер болса да. Солар. Со, не үшін бұл сұрақты қойдым? Заголовок қызық болсын деп отырмын да. От Ешки до Панамеры деген сияқты ше. Бәке сұхбат бергеніңізге рахмет. Болды, сізге де рахмет. Ойлайын, шынайы жауап берді, бүкпесіз, алдаған жоқсыз деп. Ең басты жаңағы, жаңағы кәсіп бастайын деп отырған адамға пайдасы болсын. Сұрақтар болса, былай ақ жеке мені жаза берсін, қолдан келгенше. Сәттілік. Все, рахмет үлкен.